достар, Кока-Бика арнамызға қош келдіңіздер. Достар, біздің арнамызға міндетті түрде тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып, бізді қолдап кетіңіздер. Достар, естеріңізде ма? Алдында алғашқы жауған кезде біз Аслан Бегім үшеуміз далаға шығып ойнаған едік қой. Содан кейін барып үшеуміз де тұмауратып, ауырып, 10 күн болып далаға шықпадық Аслан екеуміз. Асланчик әлі де жөтеліп, мұрны бітеліп тұр. Мен болсам, даусымнан да білініп тұрған шығар еді, даусым қорылдап, мұрным бітеліп. Бүгін енді даланың ауа райы өте керемет болып тұр екен. Далаға шығып, даланың ауасын жұтайық дедік. Осындай таза ауа жаңағы ауырған адамға пайдалы дейді ғой негізінде. Иммунитет қалыптасады, иммунитетті көтерер да. Вот. Мына тұмау жаман екен негізі. Аскорбинка салдырдық, шайлар ішіп жатырмыз. Соның өзінде әлі де кетпей жатыр ғой ше. Жаңа далаға шықсақ, көрші ата отыр екен үй жақта. Сол кісі Асланчикке шанасын берді. Асланчик шанамен кәсетсе деп. Сонымен Аслан екеуміз енді шанамен кәсеніп жүрміз. Даланың ауа райы бүгін шынымен өте керемет, көктем болып тұр ғой. Қазірге көрсетемін ауа райды. Мінекей қараңыздар, ауа райы өте керемет, көктем болып тұр ғой. Аспан шайдай ашық, жылы. Далада балалар көп ойнап жүр ғой. Қар деген уже бізде еріп жатыр. Мына қардың жатқанына 10 күндей болып қалды. Жағынан Аслан екеуміз магазинге баруға шыққан болатынбыз. Бүгін бізде қызықты челлендж түсіреміз. Соның заттарын аламыз қазір магазинге барып. Бірақ случайно шанамен кәсеніп кеттік. Көрші атамызға рахмет. Сол кісі немересінің шанасын беріп, Асланды кәсетте деп жатыр. Магазинге келдік. Аслан, шанамен кәсенген күшті ме екен? Кайфпен отырғы күшті. Тоқтасаң тоқтама дейді. Жүре бер дейді. Күшті екен. Үйге уже кіріп алдық. Асланды жөтеліп тұрғаннан кейін, мен де шамалы тұмырып тұрғаннан кейін, оғада көп жүрген жоқпыз. Ана жақта Аслан уже ұйқысылеп жылап жатыр. Мені ұйықтап деп. Қазір енді Асланға әлі-бай дейміз, я, Аслан, я? Я, әлі-бай дейміз. Тұмаудың шайын ішіп жатырмын енді. Сол тұмаудың шайын ішіп отырмын. Ал сіздер ше тұмаудан амансыздар ма? Кім тұмау болып ауырып жатыр? Қандай ем қолданып жатырсыздар? Достар, егер тұмау болып ауырдыңыздар ма, сразу емдеуге керек екен. Мен басында жүре бергенмін ғой, өзі жазылып кетеді деп. Кетем олай болмайды екен. Солай жүргеннің әсерінен уже 10 күн болып менде тұмау болып ауырып жатқаныма. Сол үшін де сразу емделу керек. Дәрісін ішу керек. Жаңа тайлофен көпті ішіп алып, Асланның қасында күшті тәтті ұйықтап қалыппын ғой. Тұрсам сағат кешкі 5 болып қалған ғой уже. Сөйтіп, ужиннің қамына кірісіп кеттім. Қазір пельмен тамақ жасайын деп жатырмын. Пельменнің сорпасын қайнатып жатырмын. Пиязын, сәбізін, картошкасын салып қойдым. Содан кейін қазір қолдан жасаған өзіміздің пельменді саламын. Тағамымыз мінекей дайын болды. Сорпа тамақты ішіп алып, Бегімнің қалың әліпексін киіп алып отырмын, терлейін деп. Үстіне қалың пледті жамылбағанмын. Достар, осындай тұмау болған кезде сіздер қандай ем қолданасыздар, қандай ем шара жасайсыздар, комментарий ішесіздер, или қандай шайлар ішесіздер, қанша уақытта көмектесті. Соның барлығын комментарийға жазып қалдырып кетіңіздер. Мүмкін сіздердің емдеріңіз де маған көмектесіп қалар.
мен әлі де тұмау болып отырмын сол. Достар, біздің арнамызға міндетті түрде тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып қолдап кетіңіздер.